Міне, мына кереует жүкті әйелдердің босануын жеңілдетпек. Бірақ әзірге ол сызба сурет түрінде ғана. Акушер өнертабысын тұңғышындай ерекше сезіммен сипаттайды. Моя кровать тоже имеет электрогидравлический подъем, но здесь, в отличие от моей кровати, нету приспособления для рук. Марат Сүлейменов қыз-келіншектердің толға қысқандағы қиналысын күнде көреді. Мыңдаған балаға өмір сыйлаған акушердің бұл жаңалығы мұқтаждықтан туындағанға көп ұқсайды. Любовь к беременным и сохранение жизни, здоровья детей, может, послужило таким толчком. Өзінің айтуынша, керемет кереуеттің алғашқы нұсқасы осыдан 8 жыл бұрын әзір болған. Бірақ жетілдіруді қажет ететінін іштей сезген маман бұл шаруаны кейінгіге қалдырған. Президент үдемелі индустриалдық инновациялық бағдарламаға қол қойғаннан кейін мен осы істі қайта қолға алдым. Сөйтіп инновациялық бизнес жоспарлардың республикалық байқауына қатысып бас жүлдені жеңіп алдым. Жүлде қоры 7,5 миллион теңге болды. Попробуйте сами. Задвинуть, выдвинуть. На моей кровати предусмотрены педали, с помощью которых будет врач или акушерка нажимать, и сиденье для врача, для акушерки, он будет выдвигаться автоматически. Яғни өзгенің ғана емес, өзінің де жағдайын жан-жақты қарастырған. Акушерлік креслалар бізге импортпен келеді, бірақ Марат Сүлейменовтың шетелдік әріптестерінен көңілі қалған. Есть стойки для систем. Мына кереует Финляндиянікі. Система қоятын тұғыры жоқ. Ал менікінде олар қарастырылған. Оны орнынан жылжыту да оңай емес. Босанушыны басқа бөлімге жеткізу үшін мынадай сүйрететін доңғалақты кереуетті қолдануға мәжбүрміз. Ал мен жасаған кресло жеңіл қозғалады. Мұнда қажет болса техникалық инновация да бар. Аман есен аяқ қолын бауырына жинаған әйел сүйіншіні ұялы телефонсыз ақ сұрай алады. Яғни кереуеттің қалта телефонына хабарлама жіберетін мүмкіндігі де болады. Вес пол, ну это пока не на грани фантастики, но хотя меня так заинтересовало, можно, ну что ребенок родился, там можно сообщение, но это должно быть программное обеспечение, что так ложится там, кто Аргимбаева, воиш Аргимбаева, телефон мужа. Примерно, в принципе, можно сделать. Родился ребенок, положили на лоток, и СМС ушел. Баласын бауырына басқан ана нәрестеден бір сәтке де ажырамайды. Ол үшін тіпті арнайы кереуетте қарастырылған. Выдвижные кроватки будут. То есть ребенок может уже находиться. Здесь, да. Вот здесь будет выдвигаться, и ребенок находится. Обогревающий элемент будет находиться снизу. Марат Сүлейменов босануды жеңілдетудің есептік мөлшерінде алдын ала шығарып қойған. Маманның айтуынша, кереует бұл процесті 30%-ға жеңілдетеді, яғни толғақ 2-3 сағатқа қысқарады. Толғақ қана емес, жаңа кресло шығынды да қысқартады. Порядка 40% будет экономить. Бюджетті 40%-ға үнемдеуге мүмкіндік туады. Мысалы, қосымша алынатын балалар кереуеті 250 мың теңге тұрады. Ал мен шығарған акушерлік креслода балаға арналған 2 орын қарастырылған. Демек, бірден 500 мың теңге үнемделеді. Отандық өнімнің артықшылығы аз емес, дегенмен соңғы бағасы сол шетелдік баламамен бірдей болып шығады. Эта кровать стоит 2 миллиона 67 тысяч теңге. Моя кровать... Со слов, ну, мы рассчитывали, инженеры-сметчики, где-то около 2 миллионов тенге. По цене как бы одинаково, но возможность функциональная больше. Акушердің амбициясы зор, өз істейтін перзентхананы толық отандық өніммен қамтымақ. Здесь сейчас 9 родильных палат, 10 акушерских кроватей. Думаю, 10 так и сделаем. Бұл Марат Сүлейменовтың демографияға ұсқан өзіндік үлесі, бірақ өнертапқышқа өз шаруасын шапшаңдатуға тура келеді. Өйткені тек Астананың өзінде өткен жылы 20 мыңнан астам сәби дүниеге келген. Демек, керемет кереуетті асыға күткендер аз емес. Қазір оның тұңғыш данасы Алматыда әзірленуде. Перзентханаларға маусым айында жол тартпақ. Айгүл Әдепбай, Қанат Жұмабеков, Нариман Сабыр, Нысана.